Ұзындығы 1,2 метр, ені 8 сантиметр, қалыңдығы 5 сантиметр ағаш білеушенің массасын анықта дейді. Жазайық, берілгені ұзындығы 1,2 метр, ені 8 сантиметр, қалыңдығы 5 сантиметр, табу керек масса. Қыбыржық айналдырайық. 8 сантиметр ол 108 метр, 5 сантиметр 105 метр. Талдау. Ағаштың тығыздығын кестеден қараймыз. Оқулықтың артында кестеден. Ағаштың тығыздығы 800 килограмм метр куб. Масса табу үшін тығыздықты көбейтеміз көлемге. Көлем табу үшін бізде ұзындығы ені биіктігі бар, яғни қалыңдығы ол биіктігі ол А, Б, С болады. Шешуі. Алдымен көлем табайық. 1,2 метр көбейтеміз 108 метр, көбейтеміз 105 метр. Сонда бізде 10.048 метр куб болады. Келесі қадам масса табамыз. Бізде 800 килограмм метр куб тығыздық, көбейтеміз 1048 метр кубқа. Метр куб қысқарады. Сонда бізде 3,184 килограмм шығады. Жауабы 3,184 килограмм масса. Көлемі 125 литр, масса 100 килограмм болатын сұйықтың тығыздығы қандай болады? Берілгені көлем 125 литр, масса 100 килограмм, табу керек тығыздық. Қыбыржық айналдырайық. Литрді 1000-ға бөлеміз, 1000-нан 125 метр куб болады. Талдау. Тығыздық табу үшін массаны бөлеміз көлемге. Шешуі. Масса бізде 100 килограмм, көлем 1000-нан 125 метр куб. Сонда бізде 800 килограмм метр куб болады тығыздық. Жауабы 800 килограмм метр куб. Көлемдері 2 сантиметр куб алтыннан және 3 сантиметр куб күмістен жасалған қоспаның тығыздығын табу керек. Берілгені бірінші көлем 2 сантиметр куб, екінші көлем 3 сантиметр куб. Кесте бойынша оқулықтың артынан қараймыз. Алтындікі 19,3 грамм сантиметр куб, күмістікі 10,5 грамм сантиметр куб. Табу керек қоспаның тығыздығы. Қыбыржық айналдырмай грамм сантиметр куб есептей берейік. Талдау. Ро қоспа табу үшін массаларды қосамыз, көлемдерге қосындысына бөлеміз. Бізде көлем берілген, масса жоқ. Масса біріншін табу үшін роны көбейтеміз В-ға. Масса 2-ні табу үшін ро 2-ні көбейтеміз В2-ге. Шешуі. Алдымен масса табамыз. 19,3 грамм сантиметр куб көбейтеміз 2 сантиметр куб. Бізде болады 38,6 грамм. Екінші масса 10,5 грамм сантиметр куб көбейтеміз 3 грамм сантиметр куб. Бізде болады 31,5 грамм. Ро қоспа массаларын қосамыз. 38,6 грамм, қосамыз 31,5 грамм. Көлемдерін қосамыз 2 сантиметр куб, қосамыз 3 сантиметр куб. Сонда бізде мұнда 70,1, мұнда 5 болады. Жуықтағанда 14 грамм сантиметр куб болады жауабымыз. Қыбыржық айналдыратын болсақ, 1000-ға көбейтеміз 14.000 килограмм метр куб.